Осы үйде мәңгілік қаламын. Ой, мынау не? Так, что-то ана кукла Меган екеніне сенімдімін. Мә, Раяна, Меганнан 2 күн болды құтылғанымызға, бірақ айырылып алмай жатырмын. Сен ше? Сонымен түсіме кіре береді ғой, қорқып Мә, жатырмын. Меган қайтадан келсе, вообще жаман болады, иә? Ей! Ойла, мынау Меган бар, Раяна. Ё-моё! Мама, Раяна, мам! Мама, Меган қайтадан келген. Не болды, қыздарым? Раяна, Меган, сен менің қызым бол, иә? Бізде екі Раяна болады, иә? Менің екінші қызым боласың, жарай ма? Жүр, екеуміз барамыз, жүр. Жүр. Не болды? Ай, бас! Жаным, Раянам менің. Раянам менің. Жүр, екеуміз кухняға барып шай ішеміз ба? Жүр. Раяна, Меган келіп қалды, жүр. Мам, жоқ! Мен сені енді ешкім таппайтын әлемге жіберем. Ема, достар, мен, короче, тығып үлгердім. Достар, Раяна қайтадан Меган әкетіп қалды. Достар, не істеймін енді мен? Қазір енді маманы барып гипнозын алып тастауым керек. Жаңа байқаған сайын маманы бүйтіп қанды, мама кәдімгідей «Меган» деп қалды ғой. Ема, я в шоке просто. Қазір Меганды көреміз. Достар, короче, Меган ана жақта холлда жүрген жаңа мен тезден қарағанда, қазір көреміз. Ема, достар, билеп жүр ана жақта, Меган билеп жүр. Ема, достар, жайлап жабамыз. Мам, мама, мама, ана жақта ше, Раяна, Меган емес, анау Раяна емес, Меган. Мама, Раянаны құтқарайықшы, жүріңізші, мам. Қызым, ешқандай Меган емес. Мама, жүріңізші деймін. Жоқ дедім, жоқ. Мама, Меган, сізді тоқта гипноздап сен. тастаған, ол Раяна Жоқ, ол емес. менің қызым, бармаймын. Достар, енді не істеймін? Мама сенбей жатыр. Ол менің қызым. А, достар, менде бір идея бар. Мама, қазір мама моншақ тауып, мен тиктоктан көріп қалған гипнозды алып тастау үшін, короче, соны мама істеу үшін, сену үшін андай бір бәле істейміз. Қазір көре тұрыңыздар. Достар, мынаны қазір шешіп алайын. Мен, короче, тиктоктан, ютубтан көрдім, қаншама іздеп көрдім, и мен, короче, осындай барынша тапқан өзімнің моншағымды алып, міне, осындай, қазір көрсетемін сіздерге. Осы моншағымды алып, қазір мама гипноздан айырылтатын боламыз. Мам, мынаны қара, мен ой моншақ алдым. Қарап тұрыңызшы мына моншаққа. Қарап тұрсаң, қарап тұрсаңызшы. Мама, ол Раяна емес, Меган. Мама, ол Меган. Раянаны гипноздап, сізді гипноздап тастады, мам. Мам, достар, ана шынымен орындады. Мама, мен танисыз ба? Ақерке. О, Раяна. Раяна Гана. Меган есіңізде ма? Иә, Раяна Гана. О, Раяна, Меган алып кетіп қалды. Сізді гипноздап тастады ғой, короче, сізді. Кәдімгі сіз бүйттіңіз ғой ма? «Раяна, Раяна» деп Меганды кәдімгідей Мен қызыңыздай олай жасамаған шығармын. Мама, Мен сөйтіп жасадыңыз. Қызыма. Сізді бүйтті да, анау Меган бүйтіп қалды. Сізді ше, не қылып жүрді, гипноздап жүрді ғой. Не істеп қойдым Мама, мен? қазір ше, Раянаны табу үшін мен идея ойлап таптым. Бүйтеміз қазір, сіз ше, өтірік гипноздалған адам сияқты жүресіз. Алдына кірейін. Иә, гипноз, анау Раянаны аударасыз да, ал мен бүкіл үйді іздеп шығамын. Мама, егер же Раяна біреудегідей табылмай қалса, не істейміз хотя бы? Табайық, табайық, кеттік. Сіз типа мен, типа жаңағы гипноз «Раяна, Раяна» деп жүріңіз. Саған тура Раянаға ұқсайды ғой, иә. Қалай мен оған алданып қалғанмын? Иә, мама, сеніп қалмаңыз. Раяна деп ойлап, тағы да гипнозданып қалмаңыз. Жарайды, барайын, көрейін. Мама, қазір ше, короче, мен мына жаққа өтемін да, сіз мынаны, Раяна, алда тұрасыз. Ана жақта гүл көрінді. Раяна, қызым менің, Раяна. Ема, достар. Қан мама алдап жатыр пока что. Қарашы, мыналар не екен, иә? Достар, мен, короче, бүкіл там іздеп шығуым керек. Достар, кухняда вообще жоқ қой Раяна. Полностью кухняда, холодильниктерді де қорыққаннан қарап шықтым. Мынау есіктің алдын көрейікші. Так, достар, мына жақта ваннада да, далада да жоқ. Мама, мам. Сен мені жақсы. Ана жаққа қарады, алдап жіберіңізші. Раяна, Раяна, кел, мына қарашы, а? А, мынаның ішінде ше? Мен саған не әперейін ба, сырғалар әперейін ба? Достар, мен, достар, прям жылағым келіп жатыр. Мен мына жақта да жоқ, короче, біздің тамда да жоқ, ана жақта да жоқ, вообще далада да жоқ, еш жерде жоқ, достар. Мен шынымен қорқып тұрмын, Раянаны шынымен әкетіп қалған. Достар, мен Раянаны еш жерден таппадым, жаңа айтқандай. Енді мамадан барып. Мынаның ішіне. Мама. Мама. Мынаны қарашы, мыналарды көріп отыр, иә? Қара, көріп отыра тұр, мен қазір. Қара, мыналарды көр. Мынаның ішінде сырғалар бар. Мама, Раянаны таппадым еш жерде. Қайда табамыз? Біліп едім сендерді. Ал маманы гипноздағанын, кетіріп ұстағанын. Мама, мама, сіз айтып қойдыңыз ба, не? Жоқ. Не істеп отыр мама? Қайда? Біздің Раяна қайда? Раяна қайда? Айтпаймын. Не істейміз енді? Мама. Ашам мен ашық. Не істейміз? Мен біліп едім олардың мені алдап кететінін. Сондықтан мен олардың көзін жойып тастадым. Енді мен оларды Раянамен бірге қосып әкетем.